Биыл 6 айдың ішінде жемқорлық сипатында 91 қылмыс тіркеліпті. Бұл өткен жылдың есепті кезеңімен салыстырғанда 21,3%-ға артық дейді құзырлы орган өкілдері. Жыл басынан бері әдеп жөніндегі кеңес отырысында 43 мәселе қаралыпты. Оның 19-ы тәртібі талапқа сай емес қызметшілерге қатысты болса, 24-ы заңнама бұзушылармен байланысты. 12 мемлекеттік қызметші тәртіптік жазаға тартылған. Көрсетілетін мемлекеттік қызметтер саласындағы заңнаманың сақталуы бойынша 5649 заң бұзушылық анықталыпты. Қоғамдық бақылау жобасы аясында жасырын сатып алушы тәсілімен 50 мекеме инспекциялау және бақылау жұмыстары жүргізілген. Есептік кезеңде департаментпен жасырын сатып алушы тәсілімен бірқатар мемлекеттік мекемелерде бақылау шаралары жүзеге асырылды. Атап айтқанда қорғаныс істері, денсаулық және білім салаларында атқарылған жұмыстардың нәтижесінде кемшіліктер анықталып, тиісті ұсынымдар берілді. Және де қорғаныс істері жөніндегі басқарманың аудандық басшылары медициналық ұйымдарының, яғни аудандық емхана және қалалық емханалардың қызметкерлері, сондай-ақ мектеп директорлары тәртіптік жазаға тартылды. Департамент өкілдері мемлекеттік оқу орындарындағы студенттік жатақханалардың мақсатына сай пайдалануын анықтау үшін мониторингтік топпен бақылау жүргізген. Нәтижесінде аграрлы техникалық колледж жатақханасында өзге оқу орындары студенттерінің негізсіз тұрып жатқаны анықталып, колледж директорының орынбасарына сөгіс жарияланған. Бізде 76 қоғамдық қабылдау өткізілді, және оларда 182 азаматтар қабылданды. Бұл жерде шынын айтқанда көпшілік азаматтар жер қатынастары, жер кадастры, тұрғын үй, денсаулық сақтау, білім және әлеуметтік мәселелер бойынша былайша жалпы сауалдармен келіп қабылданып жатыр. Сондай-ақ мынау қоғамдық бақылау картасы жобасы деген бар. Бұның басты мақсаты мына ауылдық елді мекендердегі жол құрылысы болсын, немесе ауыз су мәселесі болсын, осын сапалы немесе сапалы орындалғандығын мына қадағалайтын жалпы жоба. Бұл жерде біз ана қоғамдық, жергілікті қоғамдық белсенділерді тарта отырып, қазір осы жоба жүзеге асырылуда.